Mineki aldığımızda yani polный комплектация Hyundai Santa Fe көлігі 2 литрлі бензин 8 сатылы 240 аттың күші бар. Бұл көлікті мен Қазақстандағы 2,4 бензин емес 3,5 бензин көліктермен салыстырғым келеді. Себебі аттың күші онымен бірдей. Ал олай болса бұл видео обзорымызды бастаймыз. Азия Трейд Қазақстан YouTube арнамызға тіркеліп лайк басып бізге қолдау көрсетіңіздер. Told you not to worry, but maybe that's a lie. Honey, what's your hurry? Won't you stay inside? Remember not to get too close to stars. They're never gonna give you love like ours. Where did you go? I should know, but it's cold and I don't wanna be lonely. So show me the way home. I can't lose another life. Assalamu alaikum, kadirmen de musun bağırlar. Men kazır öngşen crossover köyüklerin qatarına gelip durmun. Sebebi, bizge Kazakstan'dan Nurlan bizge crossover köyüklerin körsetpegen sunus keldi. Sol sunastarınızda orındağa biz asırıp durmuz. Hyundai Santa Fe köylügü 2018'den bastap 2020'a deyin keremet dizayn ısap tur. Endi osı dizaynın ülken kariyatörü Palisade köylügün körsettim. Осы екі көліктің халыққа ең ұнаған түрі және Кореяда көп сатылғанның бірі болып саналады. Бұда тұрған мотор, яғни кәрістер 2 литр турбо GDI моторын Hyundai Panatta, Kia, Kapet көліктеріне де қойылған, бірақ бұл көліктердің бағасы өте қымбат болғандықтан ешкімізге сұраныс келіп жатқан жоқ. Ал олай болса, мынау Kia Sorento немесе Hyundai Santa Fe тағы да Kia Stinger көліктеріне де осы моторды қояды. Себебі бұл мотордың және мықтылығы, өте кереметтілігі сіздер білетін болсыздар. Болашақта Олжас Оғас бауырымыз бұл көліктің Қазақстандағы 3,5 литрлі Santa Fe немесе Kia Sorento көліктерімен бірдей жүретін екендігін және жанармайда аз жағатын екенін сіздерге дәлелдеп беретін болады. Олай болса біз видеомызды жалғастырамыз. Бұл көліктің родной дискісі өзіне өте керемет жарасып тұр. Размері 235, 55, 19-шы размер. Қараса, мынаның айнаның астында кішкентай ғана камера орнатқан екен. Бұл нені білдіреді? Бұл көлікте, яғни 360 камера бар деген сөз. Оу, қандай керемет, мына жақта полный комплектация ғой бұл. Қараңыздар, бұл көлікке бағасы өте Қазақстандағы 2,4 Santa Fe-лермен бірдей немесе одан да сәл арзан, бірақ комплектациясы өте жоғары. Қараңыздар, мына жақта колонкасында Крел аудио системасы орнатылған. Көліктің сапасы, есіктері өте ауыр. Мына жақтан қарайтын болсаңыздар, Sleeper Zone, Контур Паласы, мінекей 4 WD багажды кнопкамен ашуға болады, немесе мына қолып деген қолтақ қояды. Бұл көліктің маған кожасы өте қатты ұнады. Сапасы, яғни кожаның қалыңдығын және сапасы жоғары екен білдіреді. Ерекше BMW көліктеріне ұқсап кетті. Көлікте барлық орны жылжытқышы алдыға артқа және мына жақтарда да арқа жақта да жылжытуға болады. Мінекей мультируль, кожасы өте жақсы.
Ал енді маған бұл көліктің салонның дизайны қаттырақ ұнайды. Қараңыздар, 8 дюймдік монитор, екі жағында кнопкалары бар. Және ат жақтарын қарайтын болсаңыздар, мінекей мына жақтарында алюминий. Мына жақтарын қарайтын болсаңыздар, двухканальный климат контроль. Орындық салқындатқышы, жылытқышы, руль ысытқышы барлығы бар. Мінекей бұл көлікте комплектациясы өте жоғары болғандықтан алдыңғы парктроник, мына жақта ручной кнопкамен автохолд, мінекей мына жақ жоғарыдан түскенге арналған бір қалыпты скоростымен түседі. Және мінекей режим драйв, комфорт, эко, спорт, смарт, төрт түрлі режим жүрістері бар. Ал енді мына жақта қарайтын болсақ, бұл көліктің 360 градус камерасы жан жақты көрсетіп тұр, оңға солға. Қараңыздар, яғни Қазақстанда бұндай опциялар менімше өте өте аз. Сол себепті Кореяның көліктерінің барлық опциялары бар, көліктер сіздерге ұсынғым келеді. Мінекей мына жақта тағы да неше түрлі датчиктер бар, яғни ақылды круиз контроль, және мынау жаңбыр сезетін, жауып жатқанын сезетін датчик, және тағы да басқа алда кеткен көліктің қан жақты бізге жақын тұрғаны, алыс тұрғаны соның бар. Жағын қарайтын болсақ, өте әдемі. Мінекей жарық шамын қосып қойсаңыз болады, барлығы тап таза. Мына жақта 4 еселенген жарық шамы, енді қазақтарға көп ұнайтын очки салғышы, және панорама крыша көлігі. Яғни панорама крыша көлігі бар болса, қазақтар полный комплектация деген қазақтар үшін. Сол себепті мінекей алдарыңызда полный комплектация Hyundai Santa Fe көлігі. Өте жақсы. Енді жазды күні қандай керемет, таза ба жоғарыдан. Енді бұл көліктің арт жағын қарайтын болсақ, орындық жылтқышы мынау дизайны Hyundai Grandeur көлігіне ұқсап кеткен. Және мінекей күннен қорғанатын шторкасы бар. Ал енді арт жағына отыратын болсақ, қараңыздар, мынау кожаның сапасын қайта-қайта айта бергім келеді. Өте қатты, мықты, өте керемет. Мүмкін таза кожадан тігілген сияқты. Енді қазір көп кісілер бізден сұрайды ғой, көліктің артқы орындығы жылжытады ма деген сияқты. Енді кроссовер көлік болғаннан кейін бұларды кішкене артқа қарай шалқайтуға болады. Мінекей, немесе сіздерге, енді қазақ көшпелі халық қой, бұл көлік нағыз қазақтарға арналған. Қараңыздар, көшіп қонам дейтін болсаңыз, артына үлкен зат салу керек дейтін болсаңыз, мінекей арты осындай қатты, ештеңеден қорықпайсыз. Бір кілем төсеп жібересіз де, үстіне үлкен заттарды салып қойсаңыздар, әжептәуір кең көлемді багаж ретінде қолдануға болады. Santa Fe-ның артқы көлемі өте үлкен, және басқа көліктерден қарағанда өте әдемі көрінеді. Қараңыздар, артқы жарық шамы полный диодты. Кәрістер бұндай жарық шамды дизайнды қаяқтан жасап үйренген? Ал мінекей мына жақта H-Track 2 литр турбо деген сөз, яғни бұл 4WD 2 литр бензин турбо екенін білдіреді. Көліктің артқы дизайны өте керемет. Және мына жоғары жағын қарасаңыздар, бұл заводтан арнайы осылай шыққан, яғни артқы тормоз жарық шамы осы жерде орнатылған. Седан көліктерден қарағанда кроссовер көліктерде бір ұнайтын жері осындай пластмастары бар. Себебі көлік болғаннан кейін бір жанын сырбаған кезде бір крыланы бояу емес, жай пластмастыда ауыстыра салуға болады. Бірақ ол қаншалықты сырылғанына байланысты. Сол себепті енді бұл көліктер 2 литр турбо болғандықтан, сіздер не деген мотор, ұзағырақ жүрмейтін шығар деп олай ойламаңыздар. Бұл Кореяның, яғни көліктері Японияның көліктерінен кем емес. Сол себепті қазір Япониядан да, басқа жақтан да гибрид турбодан көліктер шығып жатыр. Біз қаламасақ та заманның өзі сойынан бақытталып кетіп баратыр. Сол себепті сіздер бұл көлікке де үйрене беріңіздер. Ойларыңызда тұрған бұрынғы бұзып қалады деген ойларды алып тастаңыздар. Сіздер Hyundai Santa Fe көлігін Қазақстандағы, Россиядағы сборканы емес, мен Кореядан көлік алып жатырмын. Сол себепті Кореяның көлігі басқаша деген ниетпен Кореяның көліктерін алыңыздар. Біз сіздерге осындай көлікті ұсынамыз. Енді
Мен сізге қарапайым тілде айтайын. Ну, Қазақстанда Hyundai Starex көлігі дизель 2.5 турбо. Kia Carnival көлігі дизель 2.2 турбо. Бұлардың барлығы турбо ғой. Енді Қазақстанда олардың барлығы әлінген бұзылмай жүр. Бірақ Қазақстанның дизелінің сапасында нашар болғандықтан кейбір кісілердің көліктері дизельді нашарлатмат болуы мүмкін. Сол себепті жиі-жиі өзіңіздің көлігіңіздің фильтрін, жиі-жиі көлігіңіздің майын ауыстыру керек деп ойлаймын. Ал енді мынау бензин көліктері, менімше Кореяда ұзақ уақыт жүрілген көліктерді көрдік. 150 мың, 200 мың қайдың. Ал енді мына көліктің километрі 58 или 55 мың. Сондай километр жүрген, бағасы өте тиімді. Растаможкасы мен қалайтын болсаңыздар, есептеп бағасын видеоның астына қалдыратын боламыз. Бірақ біз есептеген баға ол 100% нақты емес, 95%-ке жауап бере аламыз. Ал видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Келесі видеода осындай біз Кореяның автосалондарымен келістік. Керемет көліктердің сіздерге көптеп обзорын түсіретін боламыз. Қайта-қайта видеоға біз сіздерге шығатын боламыз. Сол себепті бірінші болып көргіңіз келсе, біздің каналға тіркеліп қоңырау шалғанды бассаңыздар, әрбір видеомызды бірінші болып көретін боласыздар және Кореяның жаңалықтарынан еш уақытта кеш қалмайсыздар. Ал сіздермен бірге болған Нұрлан, келесі видеода жолыққанша аман сау болыңыз.